Армысыздар, эфирде жаңалықтар, күнін айшықты оқиғасы мен өзекті мәселесі біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсарбеков, бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріміз. ArcelorMittal Теміртау компаниясының еңбеккерлері жұмысқа шығудан бас тартып отыр. Өндіріс ошағын тазалайтын жұмысшылар онсызда екі айдан бер алмаған жалақыларымыздан қағылатын болдық деп шу шығаруда. Жоспарларын жүзеге асыру үшін Серік Ахметов ел бизнесін дамытуға арналған мемлекеттік бағдарламаны пайдаланған. Атышулы сот процесінің төртінші күнінде прокурорлар екі шенеунік шетелдік жалған фирмашы деп айыптады. Қылмысы дәлелденген алаяқтардың соты неге созылып кеткенін түсінбеген шағымданушылар әділдік іздеп шар құруда. Так, Бегенов, останьте. Так, Бегенов, Умалбаев. А что с вашей зрением? Не хочу, чтобы у нас не А открытый судебный заседание идет? Қарағанды облысында жалақыны 25%-ға қысқартқан ArcelorMittal Теміртау компаниясының еңбеккерлері жұмысқан шығудан бас тартып отыр. Өндіріс ошақтарын тазалайтын жұмысшылар онсызда екі айдан бері алмаған айлықтарынан мүлдем қағылатын түрлері бар. Өйткені басшылар жалақыларымен бірге жұмысшылардың санын да азайтуды көздеп отыр. Еңбектері бар жоғы 25 мың теңгеге бағаланатын бұл адамдар металлургиялық зауыт аумағында тазалық жұмыстарын жүргізеді. ArcelorMittal Теміртаудың елді елең еткізген шешімінен соң оңға жоқ қызметкер бүгін жұмысқа шығудан үзілді кесілді бас тартып отыр. Өйткені сөздерінше басшылығы онсызда екі айда бір рет берілетін айлықтарын 25%-ға қысқартатын болыпты. 19 мыңның пенсионный мен подоходный ұстағанда қолға алатынбыз 10 мың. 10 мыңға как хотите, так и живите, говорит. Ал егер дейді, сендер дейді, кетсендер увольнениеге ауылдан 15 мың адамдар бар істейтін, соларға жуғызамыз дейді. Квартплат бар мысалы үшін, соған төле алмаймыз. Күйеуім мысалы істемейді ме, өзім күйеуім. Бір айына бөледі, бір айлық, бір өзім. Денсаулыққа байланысты демалысқа да ақша төленбейді деген еңбеккерлерді жағашсаңдар жұмыстан қуыласыңдар деп қорқытыпты. Сондықтан наразылықтарын айтуға паза мекемесіндегі мың жұмысшының оны ғана келген. Ал кәсіпорын өкілдері ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы мен паза 2030 компаниясы арасындағы келісім шартының мерзім аяқталғанын айтады. Сондықтан басшылар жұмысшыларды қысқартқанша айлықты азайту жағы қарастырылуы мүмкін дейді. Жалақыны қысқартуға ешкім шешім қабылдаған жоқ. Қазір кезде ArcelorMittal Теміртаумен келіссөздер жүргізілуде. Мекеме өкілдері жұмысшылардың жағдайын жақсарту үшін тендерді ұтуымыз керек дейді. Оңтайлы шешім сонда ғана қабылданадымыз. Бірақ қолымызға 10 мың теңгеден артық ақша алмаймыз деген жұмысшылар мардымды айлық бермейінше өндіріс ошақтарда тазаламаймыз дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Атышулы сот тыңдалымының бүгін төртінші күні. Сот процесі барысында прокурорлар Серік Ахметовті жалған шетелдік фирма ашқан үшін айыптап отыр. Мемлекеттік айыптаушылардың айтуы бойынша шиеленіске толы тергеуді шешуге мүмкіндік тудыратын транспортты логистикалық орталығының құрылысынан жоғарғы шенділердің жер телімін алулары болды. Сотта өзінің жоспарларын жүзеге асыру үшін Серік Ахметов ел бизнесін дамытуға арналған мемлекеттік бағдарламаны пайдаланған делінді. Үлестес тұлғаларды Қарағанды қаласында транспортты логистик кешенінің жобасын іске асыру бойынша коммерциялық кәсіпорынның құрылтайшылары еткен. Сонымен қатар мемлекеттік бюджеттен бөлінетін құрылыстың кешендік жобасын жасауды тапсырған. Смағұлов Ахметовтің жеке бизнесін ұйымдастыру бойынша 2012 жылғы 24 қазанда қылмыстық жоспарын жүзеге асыра отырып, жекеменшік фирманың ұсынысын қарастырып, қаламыздағы 134 орамнан тағы да бір жер телімін бөлген. Прокурордың оқыған айыптары бойынша жобаны қаржыландыруды шенеунік өз мойнына алған. Алайда 6 миллион доллар көлеміндегі қаражат шетелдік компаниядан уақытша қаржылық көмек ретінде ұсынылған. Сондай-ақ тергеу барысында белгілі болғандай, Ұлыбританиядағы шетелдік фирма Серік Ахметовтың қатысы бар кәсіпкерлік қызметін бүркемелеу үшін әдейі басқа адамның атына құрылған. Осылайша Смағұлов Ахметовтың транспорттық логистика қызмет аясында жеке бизнесін дамытуға жағдай жасаған және осы іске қатысты барлық құжаттарды реттеген. Айта кетер бір жайт, атышулы істі қорғауға келген 50 қорғаушы бүгін арқалығы бар орындықта отырды. Сот процесі өткен 3 күн ішінде олардың отыруға ыңғайсыз болған орындықтарды ауыстыру туралы ұсыныс пікірлері екетпей орындалды. Бір түн ішінде ауыстырылған отырғыштар енді ғана қолайлы болды дейді заңгерлер. Меруерт Балкиева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
қаламыздың жүздеген тұрғыны пәтер алаяқтарының құрбаны болған. Тергеу нәтижесінде Альмира Бегенова, Лаура Оналбаева, Карина Суслова күдікті деп танылды. Алайда Октябрь аудандық соты айыпкерлерді жазаға тартуға асықпай отыр. Зардап шегушілер енді соттың өзінен күдіктеніп, қылмыстық істі созып жібергеніне наразы. Мы единогласно, все 102 потерпевших просим, чтобы вы нам помогли разобраться в этом вот деле. Я не знаю, судья замешан, не замешан. Екінші топтағы мүгедек Ырымтай Тұрғынбековке 2013 жылы Альмира Сағатқыз Егенова есімді азаматша келіп, өзін әкімшілік қызметкерімін деп таныстырған. Тіптен сол кезде қала облыс әкімдері мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басшыларының қолдары мен мөрі қойылған құжатта келіп көрсетеді. Онда мүгедекке жеңілдікпен үй алып береміз деп сендірген. Қария банктен несие алып 360 мың теңгені санап береді. Зейнетақысы 37 мың теңге. Қазіргі таңда зейнетақысынан сол несиені төлеп отыр. Бүгінде жүйкесі қатты ауыратын қарт емделуге де қаржы таппай қиналуда. Мен қазір мына келініммен тұрып отырмын. Үш баласы бар. Үй жалдап тұрмыз. Айына 70-80 мың теңге ақша кетеді. Алатыным 15 мың теңге. 20 мың теңге кредитқа төлейін. Қалай мен әрі қарай көремін, мен білмеймін. Жүздеген қарағандылық қомақты қаржыны бала шағасының аузынан жырып, қарызданып пәтер алып береміз дегендерге сеніп бере салған. Елді алдауды кәсіп қылғандар тұрғындардың ақшаларын алып, мемлекеттік қор арқылы үй алып береміз деп көпшілікті тақырға отырғызған. Қолында қаржысынан оп-оңай айырылып қалған жандар бүгін Октябрь аудандық сотына 5-ші рет келіп отыр. Айыпкерлер біресе ауырып қалса, біресе келмей қалатындықтан сот осыған дейін бірнеше рет кейінге шегерілген. Заведующего отделения или главного врача представить справку или не представить, это на ваше усмотрение. Бұл жолы құқық қорғау орган залына бір күдікті келмей қалған, ал қалған екеуі камераға түсіп қалудан сескеніп, беттерін жабуға тырысты. Зардап шегушілердің пікірінше, күдіктілердің қылмысы толық дәлелденген, ал судья қылмыстық істің шешімін шығармай, сағыздай созып, арызданушыларды әуреге салуда. Почему вот наш уважаемый судья? Біздің құрметті судья бәріне анықсты неге мұндай созбақтауға сала жібергенін білмеймін. Мүмкін сатып алған шығар. Күдіктілер құқық қорғаушылардың бәрін де сатып аламыз деген. Тіпті айтылған сөздері электронды нұсқаға жазылып алынған. Айдың күннің аманында ақшасынан айырылғандар облыстық прокуратураға, президент әкімшілігінің басшысы Нұрлан Нығматулинге, жоғарғы соттың төрағасы Қайрат Мәми Мырзаға да хат жазған көрінеді. Әзірге ешқайсысы толымды жауап бермеген. Шағымданушылардың айтуынша, күдіктінің біреуі Октябрь аудандық сотында жұмыс істеген. Сондықтан да бәріне айқын іс сотқа келгенде түсініксіз жағдайға айналып кетеді екен. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Османов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жазғы маусымда тазалық жүргізген еңбеккерлер саябақтар мен алаңдарды абаттандыру, жасылдандырумен айналысады. Аулаларды тазалайды. Ол үшін де аз қаржы бөлінбейді. Қаламыз абаттандыруға бөлінген қаражаттың қандай жұмыстарға жұмсалып жатқанын қалалық мәслихат депутаттары бақылап, атқарылған істерді қарап шықты. Депутаттардан құралған топ қала ішіндегі алаңдар мен аулаларды аралап шықты. Шара аясында халық қалаулылармен бірге Қазыбек би аудандық әкімінің орынбасары Вадим Гармаков та болды. Шенеуніктер коммуналдық шаруашылықтарға да өз өкілдерін аттандырды. Арбита ақшамауданда қараған дүкені аялдамасында депутаттар бірнеше тұрғындардың арыз шағымын тыңдады. Олар депутаттардың көзінше құрылыс материалдарының қалдықтарын жүргіншілер жолынан алып тастады. Бұл жерде күндіз жүрудің өзі қауіпті. Шұңқырлар ашық-шашық күйде жатыр. Депутаттар бұл орында тазалыққа кім жауаптыны анықтауға тырысты. Тазалықты сақтау жайлы көпшіліктің ұсыныстары шенеуніктер мен мердігерлердің өзіне сабақ болуы тиіс. Мәслихат хатшысы қоқыс жинау тәсілін өзгертуді бірнеше рет айтқан. Алдағы жауын шашынды күздің келіп қалғанда мердігерлерді ойландыруы тиіс. Надо получается сделать этот воды туда через приканалы. Ливневки вот здесь, которые существуют, их все пробили. Они все работают. Поднимать. Она уровень не может. Ал шындығында аталмыш жолдағы ой шұңқырларды жабу тіптен жоспарланбаған, себебі оған қаржы бөлінбеген.
мы говорим о том, что необходимо эту работу выполнять. Раз. Для этого необходимо, значит, просить ассигнование, просить, значит, деньги для проектирования. Так же? Вот уточнение бюджета. Почему эти там 5 миллионов или 3 миллиона мы не могли найти, что ли? Орбитадағы 3-4 үйлерде тағы осындай жағдай. Мұнда жылу және су құбырларын орнату жұмыстары атқарылған. Депутаттардың қолындағы картада барлық суағарлар тиісті орындар анық көрсетілген. Есть уполномоченный орган, который выдает разрешение на земляные работы. Это понятно. То есть отдел ЖКХ. Там есть у них специальный контролирующий человек. Депутаттар тағы да орбитадағы 14-26 үйлердің арасында ауласына тоқтады. Тұрғындар аула маңында жүретін жол жоқ деп шағымданған. Алайда теплотранзит пен қараған су абаттандыру жұмыстары аяқталған жеткізген. Халық қалауларының шешімімен жолдарға асфальт, құрылыс төсеніштері қайтадан салынатын болды. Считает, что благоустройство идеально. Давайте вопрос поднимем по технадзору. Аула ішінде құрылыс қоқыстарын тасудағы келеңсіздіктер тағы да депутаттардың ашуын туғызды. Мы даем деньги на содержание, значит, двора, так, содержание двора. А что вы вкладываете в смысл это? Это вы определяете. Халық қалаулылары шенеуніктерге мердігерлердің соңынан бақылау жүргізу керектігін, мәселенің кабинетте отырып шешілмейтіндігін жеткізді. Бұл жерде біз орбитадағы жүргізілген жекеменшік сектордағы су ағарларының орнатылуын және приканалындағы су жолдарының бағыттарының жөнделуін бақыладық. Кейбір мердігерлердің жұмыстарына түзетулер енгіздік. Қабдығали Оспанов шенеуніктерге мердігерлермен жұмыс істеу мәселесін өзара шешуді тапсырды. Республика мен Мұқан көшелерінің қиылысында және Карпышев көшесіндегі 5-ші үйдің тұсында құрылыс жүргізілуде. Аулалардың жұмысы аяқталуға жақын. Сонымен қатар Бұқар Жау көшесі 31-ші үйге де модернизациялық жұмыстар атқарылуда. Бұл жерде аула абаттандырылып, көлік тұрақтары салынбақ. Мемлекеттік бағдарламамен атқарылған жұмыстар жергілікті халықтың игілігіне жаратылмақ. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жыл басынан бері жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша 3245 адам жұмысқа орналасқан. Мұндай ақпаратты бүгін қалалық жұмыспен қамту орталығының директоры Бекен Уахитов тілшілерге берген сұхбатында мәлімдеді. Сондай ақ жоғарғы және арнайы оқу орнын бітірушілерге жастар тәжірибесі жолдамасы үшін Қарағанды қаласының 39 мекемелерімен келісім шарт жасалған. Ең бастысы, биылғы жылдың өзінде аталмыш бағдарламаның қаламызда жүзеге асырылуына мемлекеттік бюджеттен 58 972 000 теңге қаражат бөлінген. Бағдарлама үкімет қаулысымен бекітілген. Басты мақсат – халықтың жұмыспен қамтылу деңгейін арттыру, жұмыссыздық санын қысқарту. Бүгінгі таңда аталмыш бағдарлама аясында бірнеше жұмыссыз жастар тіпті өз мамандықтары бойынша қызметке тұрды. Солардың бірі қалалық зейнетақы төлем орталығының маманы Маржан Санаева. Оқу бітірген жас маман тәжірибесі болмағандықтан жұмысқа тұра алмаған. Бір жыл бойы мейрамханада даяшы болып жұмыс істейді. Ақырында жастар тәжірибесі жолдамасы бойынша барлық құжаттарын өткізіп, Қарағанды қалалық зейнетақы және жәрдемақы төлеу орталығына жұмысқа орналасады. Қазіргі уақытта менің мамандығым бойынша тәжірибем болмағандықтан көп жерге ала бермедім. Сондықтан жұмыспен қамту орталығына келіп, осында осы бағыт берді маған ГЦП-ға. Осында қазір соның арқасында мен жұмыспен қамтылып отырмын. Осындай бағдарламаның болғанына өте ризамын, алғысымды білдіремін. Қазіргі таңда мемлекеттік бағдарлама бірнеше бағыттар бойынша жүзеге асырылып жатыр. Айта кету керек, жыл басынан бері жұмыспен қамтылған 3000-нан астам адамның 63-і салалық бағдарламалар бойынша еңбек етуге ниет білдірсе, 27 адам инфрақұрылымдық жобаларда жұмыс жасауда. Ал 2894 адам мемлекеттік қолдаусыз шараларын көрсету бойынша жұмысқа орналасқан. Яғни дипломдағы мамандықтары сәйкес келіп жұмыс іздеген жастарға екі қолға бір күрек демей сәйкесінше жұмыстар табылған. Сондай-ақ кәсіпті қайта даярлау бойынша биылғы жылы 41 адамға сертификат берілген. Алайда қайта даярлау курсынан өткендердің біразы жұмысқа орналасса, біразы курсты тәмамдағаннан кейін мүлдем жоғалып кетеді дейді жұмыспен қамту орталығының мамандары. Кәсіптік жаңағы оқу орындарында өздерінің жаңағы кәсіби мамандықтарын әрі қарай оқып жаңағы бітірді. Сол адамдармен қазір бүгінгі күнде жұмыс жүргізіліп жатыр. Бұл 61 адамның жаңағы 40 адамы бүгінгі күнде жұмысқа орналастырылды. Енді қалған 20 адаммен жұмыс жүргізіліп жатыр. Әлеуметтік жұмыс орындарына, соның ішінде нысаналы топтарға кіретін адамдарды жұмыспен қамту мақсатында қаламыздың 9 мекемесінен 100 жұмыс орнына келісім шарт жасалған. Ал бүгінде түрлі ауысымдықтарды ескере отырып, 105 адам нақты жұмыс орындарымен қамтамасыз етілген. Жастар тәжірибесі мемлекеттік бағдарламасы бойынша ағымдағы жарты жылдықты 156 адам өтініш білдіріп отыр екен. Бүгінгі күнде келісім шарт та жасалған.
Ал келісім шарт мерзімі аяқталған уақытта оларға тұрақты жұмысқа орналасуға жәрдем көрсетіледі. Дегенмен де ағаш шебері, ұста, дәнекерлеуші мамандықтарына деген жұмыс берушілердің тапсырыстары жоғары деңгейде қалуда. Бұл жерде біраз сұраныстар бар. Әсіресе мынау дәнекерлеушілер, жаңағы слесарьлар, мынау жаңағы стропольщиктер деген мамандықтар, күрделі мамандықтар, осы мамандықтар бойынша сұраныстар бар. Бірақ енді ол сұраныстар бар болғанымен оған келіп жаңағы осыны өтініш беріп жатқан осы бағдарламаға қатысушылардың көбінің несі аса құқықтары жоқ. Сондай ақ мүмкіндігі шектеулі жандарды да жұмыспен қамту мәселесі өткір күйде тұр. Жұмыспен қамту орталығының директорының айтуынша, қазіргі таңға дейін мүмкіндігі шектеулі 7 адам жұмысқа орналасқан. Алайда бұл қала бойынша өте төменгі көрсеткіш. Дегенмен де, олардың міндетті зейнетақы қорына уақытылы төлемдердің жүргізілмеуі жайлы мәселе де назардан тыс қалған емес. Біз бұл жайтты естен шығармай үнемі тексеріп отырамыз, дейді мамандар. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртауда әскери қызметкер өз әйелін соққыға жығып, үйдегі бар ақшаны жымқырып қашып кеткен қылмыскерді құрықтады. Әскери жасақ күшін қолданған құқық қорғау өкілдері ізін суытпай айыпты азаматты дер уақытында қамауға алды. Оқиға 9 тамыз күні Теміртау қаласындағы Металлург көшесінде орын алған. Ерлі зайыптылардың арасында туындаған жанжал соны төбелес қыласқан. Әйелін ұрып есінен тандырған соң бірден қолда бар қаражатпен ізін суытпақ болған күдіктіні арада көп уақыт өтпесен әскери жасақ командирі құрықтады. Оқиға орнынан қашып құтылғысы келген азамат полиция көлігімен бөлімшеге жеткізілді. Ал әскери қызметкердің күдіктіні жедел құрықтауына байланысты бөлім басшылығы ержүрек командирді арнайы мақтау қағазымен марапаттады. Посадили газель и отвезли. Біз қолға түсірген соң оны полиция бөлімшесіне жеткіздік. Іздеу бойынша қылмыскер туралы берілген анықтама оның өзіне дәл келген. Аталған қылмыстарды істегенін ол толығымен мойындады. Сәлден соң әйелі келді. Содан кейін тергеу шаралары бойынша жұмыстар жүргізілді. Ал Прышахтинскідегі құдықтардың бірінде ескі снарядтар табылды. Бақшасын суаруға келген Рудничный көшесі тұрғынының шелегі үзіліп құдықтың түбіне құлаған. Судың көлемі аз болғандықтан азамат оның түбінде салмақты жүгі бар қапты көрген. Қапты сыртқа алып шыққан азамат ішінде 5 ескі снаряд барын анықтаған. Болған жайт бойынша Рудничный көшесіне құтқарушылар, өрт сөндірушілер және полиция қызметкерлері тартылған. Төтенше жағдай департаменті қызметкерлері жақын маңдағы үйлердің тұрғындарын қауіпсіз жерге көшірген. Снарядтар жатқан жерді қоршауға алған. Екі бағыттағы жолдың бойын полиция қызметкерлері жауып, қауіптің бетін алған көрінеді. Қарағандыда омарташы Ивановтар отбасының бал жәрмеңкесі өтуде. Олар қаламызда мұндай бал көрмесін өткізуді дәстүрге айналдырған. Бұл жолда қала тұрғындарына Башқұрт елінен әкелінген балдың 20-дан астам түрін ұсынуда. Сондай ақ дәмі түлі жүрген тәтті балды сатып алумен қатар Алтай шеберлерінің қолынан шыққан бұйымдарды да табуға болады. Тілшіміз Меруерт Балкиева жалғастырады. Омарташы Ивановтардың балы барлық қазақстандықтарға етене таныс. Сондықтан болар, Кеншілер астанасының тұрғындары бал жәрмеңкесін асыға күтеді. Бұл жолы омарташылар қарағандылық тұтынушыларға ешбір қоспасыз таза балдың 20 түрін әкелген. Тұтынушыларға ұсынылған балдың қай түрі болса да денсаулыққа өте пайдалы. Мәселен, мына бал тозаң араласқан бал ас қорыту жүйесі мен жүрек ауруларына, сондай қан аздыққа 1000 ем. Сол секілді қызғылтым бал ағаш қуы мен жөке ағашының сығындысы араласқан балдардың да емдік қасиеті жоғары. Ал даршынды бал, шабындық балы, зімбір, таулы және патша барқыты балдарының дәмі өз алдына ерекше. Айта кету керек, бұл жолы омарташы Ивановтар қыз келіншектерге арнап тозаңды балда келген. Балдың бұл түрі адам ағзасының иммунитетті көтерумен қатар оны жасартуға септігін тигізеді. Сондай ақ жатыр сүті араластырылған тәтті сосын адам ағзасындағы зат алмасу процесін жақсартып, жүрек жұмысын қалыпқа келтіреді. Ал тәжірибелі кеңесші сатушылар тұтынушыларға балдың қажетті түрін таңдап алуға кеңес береді. Сондай ақ бал жәрмеңкесінде тұтынушыларға арналған қосымша сыйлықтар акциясы да өз жалғасын табуда. Также у вас есть уникальная возможность. Бал сатып алушылар біздің өніміміздің дәмін көре отырып сыйлыққа ие болады. Ал кез келген балдың бір түрін сатып алған адамға екінші бал түрі қосымша сыйлық ретінде беріледі. Қарағандылық тұрғындар асыға күткен бал жәрмеңкесі ертең ашылады. Азия сауда үйінде өтетін жәрмеңке таңғы сағат 10-нан кешкі сағат 7-ге дейін жұмыс жасайтын болады. Балдан бөлек омарташы Ивановтар ұсынған жәрмеңкеде Алтай шеберлерінің қолынан шыққан қолөнер бұйымдар мен түрлі картинкаларды сатып алуға болады. Бал жәрмеңкесі 23 тамызға дейін жалғаспақ. Келесі жолғы өткізілетін жәрмеңке қаламызда қазан айында болады деп жоспарланып отыр.
Меруерт Балкиева, Олжас Қаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.